Қазақстанның қоршаған ортаны қорғау министрлігі жасыл экономика жобасын жасақтап жатыр. Бұл жайында Қазақстан Grown Forum K2 барысында вице-министр мәлім етті. Жасыл экономика түсінігі Қазақстанға батыс елдерінен келді. Жасыл экономика деп, халық әл-ауқатын арттырып, әлеуметтік ортаны жағымды етіп, қалыптастырып отырған ортаны айтады. Ал қоршаған ортаға келіп отырған зақымның ауқымы төмен болады. Бүгінде Қазақстан осындай жобаларға ішкі жалпы өнімнің 1% салып отыр. Алдағы 5 жылда аталған көрсеткіш 2%-ға жетіп, 100 миллион долларды құрайтын болады. Қазақстанның қаржылай мүмкіндіктері жоғары, халық санында аз емес. Біз өндірісте заманауи технологияларды қолданып отырмыз. Бұл жасыл экономиканың дамуына жағымды әсер етеді. Дамушы елдерде шикізат саласы уақыт өте келе бірінші орыннан ығысып жатыр. Осыған орай соңғы 3 жылда Қазақстан инновациялық шешімдерге көп мән беріп отыр. Алайда шетелдік инвесторлар бұл жеткіліксіз, қазір одан да жоғары талаптар қойылып отырған маңызды екендігін ескертіп отыр. Мен сіздің елді көп араладым, адамгершілігі мол, кәсіби білімі жоғары мамандарды жиі кездестірдім. Олар 1980 жылы шыққан құрылғылармен сапалы өнімдерді шығарып жатыр. Алайда қазір заманауи технологиялар көп, олардың барлығын өндірісте енгізіп отыру қажет. Сегодня люди говорят, у нас хватает нефти. Но, может быть, посмотреть то, что говорят сегодня наши гости, которые говорят... Қазір адамдар бізде мұнай жетпей жатыр дегенді жиі айтып келеді. Алайда уақыт өте келе, ол бізге тіптен керек болмай қалады. Себебі жасыл экономикада бұл маңызды емес. Қазір осы бағытта дамыған маңызды. Қазір экономика алға жылжыды. Жасыл экономикаға орай қуат көздері арзандап жатыр. Бұл біз үшін жақсы белгі. Что сегодня она производит энергетику дешевле, чем ее классические там, конкуренты. Поэтому это для нас большой сигнал. Қазақстан Grown Forum K2 осымен екінші рет ұйымдастырылып жатыр. Осы алаңда маңызды деген мәселелер талқыға салынады. Оның негізгі мақсаты біз үшін ең тиімді даму жолдарын қарастыру. Себебі елдің бәсекеге қабілеттілігін арттырған маңызды. Себебі бизнес жылдам, арзан және сапалы қағидасы бойынша дамып жатыр. Нам хочется дешевле, быстрее, лучше. Біз арзан және жылдам даму қағидасын ұстанғымыз келіп отыр, алайда дамушы елдер үшін бұл мүмкін емес. Үш бағыттың екеуін ғана таңдау қажет. Осылайша біз жылдам әрі сапалы бағытта таңдайтын болсақ, өнімдер арзан болмайды. Егер де арзан бағытта таңдасақ, өнім сапалы, әлде жылдам шығарылып отыруға жет. Это будет либо некачественно, либо не быстро. Табиғи қазбаларға бай еліміз елдегі жұмыс күшінің қымбат болуына әсер етіп отыр. Сондықтан Қазақстанда арзан өнімдерді шығару қиынға соғуда.